Енді сөйлесу. Complete the sentences with the comparative of the bold adjectives. Сөйлесуді біз бірақ жазбаша түрде орындаймыз, себебі былай кету керек еді. Сіз мысалы ана сөйлемдерді құрастырасыз, осы сөйлемдерді жасырасыз бір адамға. Ол адам егерде true десе, мынаны қате айтты, ал егерде false десе, ол дұрыс жауабын айтты деген сөз. Дұрыс жауабын алған кезде ол 10.000 евро алады, 10.000 евро алады, солай ақша ұтады деген сияқты ойын ретінде кетеді. Бірақ өкінішке орай олай істей алмаймыз. Сіз жай ғана сөйлемдерді қойыңыз. Біз comparative adjectives салыстырмалы сын есімді үйренген едік. Сол бойынша тапсырма істейміз. Мысалға fast қолданасыз, A horse is faster than a tiger. Осылай дұрыс сөйлем жасаймыз. Пауза басып барлығын орындайық. Жақсы, енді мен жауабын айтайын. Tokyo is more expensive than New York. The earth is near to the sun than Mars is. Келесі, Africa is bigger than Asia. The letter I is more common than E in English. False еді. E more common екен, Келесі, black coffee is worse for you than white coffee. Rugby is more dangerous than skiing. Switzerland is richer than Saudi Arabia. Жақсы, тапсырманы орындадық. Келесі pronunciation. Мыналарды оқиық. Healthier, hotter, better, shorter, safer. Келесі vocabulary, personality, adjectives. Адамдарды суреттейтін сын есімдер болады. Ол агрессивный, ол стильный көрінеді, ол серьезный деген сияқты сөздер, Міне, aggressive, агрессивный, careful, заботливый деген сияқты. Careful деген заботливый емес, бұл жерде абайлайтын, осторожный. Stylish, стильный, friendly, дружелюбный, generous, щедрый, quiet, тихий, тыныш адамдар болады, сондай. Serious, серьезный, Мысалға, a friendly person is open and kind. Енді person is open and kind дегенге қарап, ашық және жақсы. Ол дружелюбный, досшыл адам, A friendly дегенді қойды. Осылай мына сөйлемнің мағынасына қарай отырып, толықтырайық. Мына сөздерді қойып, пауза басып орындаймыз. Жақсы, енді тексереміз. Person doesn't make mistakes or have accidents. Бұл careful. Person thinks a lot and doesn't make jokes. Serious. Doesn't talk a lot. Quiet. Likes giving people things. Generous. Dress well. Stylish. Likes arguing and can be violent. Aggressive. Болды, орындадық. Енді осы сөздерді сөздік дәптерлеріңізге жазып алып, жаттап жүріңіз. Осы сөздерді енді әрқашан есте сақтап жүру керек. Бұлар өте маңызды сөздер. Кейін speaking экзамен тапсырған кезде немесе сөйлеген кезде осындай сияқты сөздерді қолданбасаңыз, I have a brother, he is tall деп суреттейсіз ғой. Олай суреттемей, my brother is stylish and he is also very careful whenever he does certain plan, he considers everything деп осы жаңағы сөздерді қолдансаңыздар, сөйлемдеріңіз богатый, бай сөйлем шығады, Осы adjectives'тің несі? Tips, яғни бір кілті, жақсы сөйлеуге, мәнерлі сөйлеуге осы сөздер көмектеседі. Aggressive, careful, stylish, friendly, generous, quiet, serious дегендер. Келесі 8B, the highest city in the world. Әлемдегі ең биік қала дейді. Яғни биікте орналасқан болу керек. Look at the photos. Where do you think the places are? Суретке қараймыз да, олар қайда деп ойлайсыз? Ағылшын тілінде жауап берейік. Мысалға, I think this photo is in Africa, in Egypt, maybe деген сияқты қылып сөйлем келтіріңіз. Пауза басып орындасақ болады. Келесі мына суреттерді айтамыз. Мына суретті де айтайық. I think this is in Kazakhstan. It looks like Алматы деген сияқты қызықты қылып жауап берсеңіз де болады. Жалпы сізді сөйлету мақсат.
Келесі B. Read the article and complete each heading with a phrase. Мына сөздерді қолдана отырып, мына бос жерлерді толықтыру керек. Көрдіңіз ба? Оқып, толықтырып шығайық. Мынаны оқып алыңыз. The coldest, the highest, the hottest деген жерлер. Ал паузаны басып оқиық. Келесі мынаны оқимыз. Келесі мынаны оқимыз. Жақсы. Adapted from magazine, журналдан алынған дейді. Орындарға қазір тексереміз. Тексермей бұрын мына тапсырманы орындайық. Exercise C. Read the article again, answer these questions. Видеоны артқа жылжытып, текстті және бір оқып алып, мына сұрақтарға жауап берсеңіз болады. Ал пауза басып сұрақтарды оқып алайық. Енді видеоны артқа жылжытып, былай тапсырманы орындаңыз. Жақсы, егер де олай орындамаған болсаңыз, және де сізге мүмкіншілік берейін, оқып шығыңыз бір рет. Мына бетін оқып шығыңыз бір рет. Мына бетін оқып шығыңыз. Енді жауап беріп шығыңыз. Жауап бердік, ә? Келесі, бұл жерден жаңа сөздерді үйреніп алыңыз. Дәптерге көшіріп аласыз. Келесі мен оқып берейін енді. Extreme living. Welcome to the coldest, highest and hottest place in the world. Country in the world. How do people live in Mali? Hottest. The hottest country in the world. How do people live in Mali, West Africa, where the temperature is often 50 centigrade degrees? John Baxter, a BBC journalist in Mali, says people get up very early and they don't move very much in the afternoon. Surprisingly, they wear a lot of clothes, usually cotton, as this helps them not to get dehydrated. Houses are very hot and don't get air conditioning. The best place to sleep is on the roof. Next. The highest capital city in the world, La Paz in Bolivia, is 4,090 meters above sea level. It can be difficult to breathe because there isn't much oxygen. Liz Tremlett, a travel agent who lives there, says when people arrive at El Alto airport, we sometimes need to give them oxygen. It is also the worst place to be if you drink too much beer. The next day you feel terrible because you get more dehydrated. But La Paz is a very good place to play golf. At this altitude, when you hit a golf ball, it goes further. Very interesting. Next, the coldest place in the world. Can you imagine living in a place which is 4 times colder than your freezer? This is Yakutia in Siberia, where in winter it is often 50 degrees or lower. Valeria Usimenko, a housewife, says after a few months outside, your nose fills with ice. Few minutes outside, your nose fills with ice. It snows a lot and there is always a lot of ice and snow on top of the houses. The most dangerous time is the spring. When the ice falls, it can kill people. The winter is very boring because we can't go out much. A lot of babies are born here in the autumn. Так, көптеген балалар бұнда күзде туылады дейді. Яғни қысымен ешкім далаға шықпайды екен. Байқасаңыздар. Енді жауап берейік. Where do people wear a lot of cotton clothes? Mali. Where is a good place to play golf? El Alta. La Paz. Kelesi. Where do people sleep on the roof? Mali. Where can you have a problem with your nose? Yakutia. Where do you need to be careful in spring? Yakutia. Where is a bad place to drink a lot of alcohol? La Paz. Так, болды я. Енді грамматика. Superlative adjectives. Енді бұл грамматикада асырмалы шырайды үйренеміз. Біз алдын салыстырмалы шырай үйренгенбіз. Сын есінде. Әдемірек деген. Енді күшейтпелі шырай ол ең әдемісі. Ең деген. Complete a chart with superlatives from the article. Енді текстте көңіл аудара отырып, мыналарды асырмалы, күшейтпелі шыраймен толықтырып шығыңыз. Паузаны басып орындайық. Жақсы, енді тексереміз. Cold, colder, the coldest, high, higher, the highest, hot, hotter,
the hottest, dangerous, more dangerous, the most dangerous, good, better, best, the best, bad, worse, the worst. Болады, иә? Келесі толығырақ тоқталатын болсақ. 8b superlative adjectives. Асырмалы сын есім дейді бұны, иә? Күшейтпелі сын есім. Superlative adjectives. It's the hottest country in the world. The hottest. The most dangerous time is the spring. The most dangerous дейді. Күшейтпелі сын есімді қолдану үшін use қолданыңыз the superlative adjective to say which is the biggest, etc. in a group. Бір топ нәрседе, үш немесе одан көп нәрсені салыстырған кезде, ең күштісі қайсы деген кезде біз the және күшейтпелі сын есімді қолданамыз. Міне мысалға таблицада мыналар сын есімдер adjective, мыналар comparative, салыстырмалы түрі мынау, жалғанады әдетте. Мынау superlative, күшейтпелі сұрай, s жалғанады. Көрдіңіз ба? Күшейтпелі салыстырмалыға жалғанса, күшейтпеліге s жалғанады. Yeah? More'ның орнына most болады. Cold, colder, the coldest, high, higher, the highest. Is жалғаймыз, superlative-ке, күшейтпелі сын есімге. Hot, hotter, ерекше еді, the hottest. Мұнда да ерекше т сол екеу болады тағына is жалғау жалғанады. Big, bigger, the biggest. Double consonant at east. Болды. Келесі pretty, prettier. Бұнда да y айға айналып кететін еді. Жалғанғанда the prettiest тоже дәл солай y айға айналып кетеді, бірақ is жалғанады. The pretty, prettier, the prettiest. Sunny, sunnier, the sunniest. I-E-S болады. Dangerous, more dangerous еді. Көп буындылар мо жалғанады еді. Салыстырмалыда күшейтпеліде де дәл солай жалғаймыз, бірақ моның орнына most қоямыз. The most dangerous, the most, содан соң сын есім қолданамыз. The most expensive, мысал үшін. Келесі өзгеше болатындар жаттап алыңыздар. Міне ерекшеліктер. Good, better, the best, bad, worse, the worst, far, farther, the farthest. Is деп жалғанып тұр, деген жалғанады. Қарап тұрсаңыздар, бірақ бұлар ерекше. Бұны біз бұрыс сын есімдер дейміз. Irregular adjectives. Енді тапсырма орындайық. Write the opposite superlative adjectives. Енді мыналардың қарама-қарсы сөзін табамыз, әрі оны күшейтпелі шарайт сын есімде жазамыз. Паузаны басып орындайық. Мысалға, the hottest, the coldest. Енді мен жауабын айтамын. The biggest, the smallest. The lowest, the highest. The cheapest, the most expensive. The youngest, the oldest. The easiest, the most difficult. The wettest, the driest. The ugliest, the most beautiful. The richest, the poorest. The most poor. The most poor десек дұрысырақ болады, көбінесе сол қолданылады. Кешіресіздер, poorest болады, poorest. Себебі көбінесе осы poorest қолданады екен. Тексердім, the poorest деген, the most poor деген аз қолданады. Яғни дұрыс жауабы poor деген бір бөлім, сондықтан est қана жалғанады, the poorest болды. Келесі B. Complete the sentences with a superlative. Енді мына сөйлемдерді күшейтпелі сын есіммен толықтырыңыз дейді. Use the adjectives in brackets. Жақшаның ішіндегі сын есімдерді қолданамыз. Мысалға, it's country in the world. It's the most dangerous country in the world. Паузаны басып, түгел орындайық дәптерге. Жауабын айтамын. Жауабы 1. I am the tallest in my family. That house is the oldest in the street. The Scots make the best whiskey in the world. This is the hottest part of the country. This is the most famous building in the city. He's the worst student in the class. Chinese is one of the most difficult languages to learn. It's the prettiest dress in the shop. Жақсы, осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар.